Ауыл қожалығынан дарамат алуда судан туры пайдаланудың ахметі үлкен. Хазіргі күнде барлық аймақларды өткеріліп отырған тамшылатып суғару бойынша көргізбелі семинарларда бұл бағдарда тарау ханекелерінің пайдалы мәслихатлері кеңінен ең жайдарылмақта. Еліккала районы пақташы Сұхраба фермер қожалығында өткерілген көргізбелі семинарда бүгінгі күнде бар болған су ресурсларынан үнемлі пайдалану, суды тежеуші технологиялардың абзалықлары, пақта һәм такрари егілерді суғаруды шүркемлестіру бойынша сөз етілді. Тарау уәкілдері сушылар тарапынан пайдаланылып отырған жұмыс құралларын көзден өткереді екен, суғару маусымында ітібар қарату зарур болған мәселелер бойынша да пікір ұсынысларын білдірді. Соңғы жылларда көзге тасланып атырған су жетіспеушілігін жұмсартудың ең нәтижелі һәм бірден бір жолы бұл суды үнемлеуші технологияларды енгізу ең туры жол екенлігі білдірілді. Семинар қатысушылары көрілген мәселелер пікір ұсыныстары бойынша қызықтырған сұрауларына жауаптар алды.